Армысыздар, Эйнштейн мен бағдарламасы отандық ғалымдардың ғылыми жаңалықтарын іздеу барысында Мұхаммед Қайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетіне ат басын бұрды. Мұнда ғылыми жұмыстарын жүргізіп жатқан 86 зертхана бар. Онда қандай ғылыми жаңалықтарын ашылып жатқандығын білу үшін бізбен бірге саяхат жасауды ұсынамын. 1998 жылы 40 жылдан астам тарихы бар бұл университеттің өрісі кеңейді. Үш институт біріктіріліп, өңірдегі ең ірі ғылыми оқу кешеніне айналды. Ғалымдар мен ғылымға енді ғана бет бұрған жастарға ғылыми жұмыстар жүргізу үшін зертханалар соңғы үлгідегі техникалармен жабдықталды. Грекия, Ресей, Ұлыбританияның университеттерімен әр салада байланыс орнатылып, ғылыми жобалар іске асырылды. Ғылым зерттеу жұмыстары бірнеше бағыттармен іске асырылып жатыр, дамып жатыр. Оның енді бірнеше өнімен тоқтап кетейін. Ең алдымен енді университеттің жұмыс атқаратқан жағы, мынау жас ғалымдарды, біздің студенттерімізді, магистранттарымызды, докторанттарымызды ғылыми зерттеу жұмысына тарту. Оларды ғылыми зерттеу жұмысқа қызығушылығын тудыру, ынталандыру, бейімдеу мәселесі. Енді осы тұрғыда университет қабырғасында, университет құрылымында құрылған бірнеше жақсы ұйымдар өз үлесін қосуда. Кездесу барысында университет ректоры Махмет Ғали Сарыбеков, ғылыми жұмыстар жөніндегі проректор Сейтхан Қойбақыттың Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнертапқышы атағына ие болғанын мақтанышпен айтты. Бұл мемлекетімізде инновациялық индустрияландыру трендін күшейтуге, ғылымды дамытуға баса көңіл бөлінгендігінің белгісі деп атап өтті. Профессор Сейтхан Қойбақыттың жақында ғана Германиядан безопасность гидротехнических сооружений в условиях сурового климата деген сол мемлекеттің тапсырысымен үлкен монографиясы жарық көріп отыр. Бұл енді күрделі ауыр табиғи жағдайлардың ортасында жасалған гидротехникалық құрылымдардың қауіпсіздік мәселелерін іске асыру. Бұл өте күрделі тақырып, себебі өздерің жақсы білесіздер. Жақында ғана осы 4 сәуірде Қазақстан Республикасының президентінің арнайы үкімімен Қазақстан Республикасының су ресурстарын басқару мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Сол мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін арнайы ұлттық жоспар да бекітілді. Біздің анықтама. Сейтхан Қойбақов Мұхаммед Қайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің ғылыми жұмыстар жөніндегі проректоры, техника ғылымының докторы, профессор. Экология және өмір тіршілік қауіпсіздігі халықаралық ғылым академиясының академигі, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері, ғылыми зерттеу нәтижелері бойынша 130-дан астам ғылыми әдістемелік жұмыстар жариялаған, 40-тан астам патенттің авторы, көпшілігі су шаруашылығына байланысты, жартысына жуығы өндіріске енгізілген, ал Қойбақовтың ашқан жаңалығы деген арнайы атауға ие болғаны бесеу. Бұл университет су шаруашылығын зерттеу саласында еліміздегі ең басты ғылыми оқу кешені екені бұрыннан баршамызға аян. Бірақ бұл туралы бағдарламамыздың келесі санынан көре аласыздар. Ал бүгінгі тақырып 2007 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен құрылған инженерлі бейінді зертханасы туралы өрбімек. Еліміздегі университеттерде мұндай зертхананың саны 15. Соның бірі Мұхаммед Қайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінде ашылды. 7 жыл өтті. Әрине, заңды сұрақ туады. 7 жылдың ішінде қандай жұмыстар жасалды деп, өздеріңіз енді кеше барып сол жерде сүрдіңіздер, негізгі жобалардың бәрін біз сол лабораторияда қойғанбыз. Біреуі жаңа сіз айтқан наноинженер зерттеулер, нанотрубкаларды. Енді көрсеңіз, бізде өте сапалы жоғары дәрежелі микроскопымыз бар. Жалпы ондай микроскоп қазір Қазақстан Республикасының 2 жоғары оқу орнында тұр. Біреуі Назарбаев университетінде, біреуі осы Тараз мемлекеттік университетінде. Сол микроскоптың потенциалын пайдаланып, қазір біз наноинженерлік структуралық зерттеулер жүргізіп жатырмыз. Жалпы 2007 жылдан бері осы зертхананың қалыптасуына 350 миллиондай қаражат жұмсалды. Оның ішінде 200 миллион мемлекеттің тарапынан болса, 150 миллионы осы біздің университеттің қаржысы. Осы соңғы мәліметтен ақ белгілі, біздің университеттің басшылары қаншалықты осы университет осы зертханаға көңіл бөліп отқанына. Зертханада енді ғылыми жұмысына келетін болсақ, 4 бағыттан ғылыми жұмыстар жүріп жатыр. Оның біріншісі мына жаңағы тамақ өнеркәсіп саласындағы, екіншісі мына жаңағы ұлттық тағамдар бойынша зерттеу жұмыстары, келесі жаңағы химиялық бағыт, и соңғы бағыт бұл жаңағы геотехникалық бағыт.
Енді сол төрт бағыт бойынша ғалымдардың жасап жатқан ғылыми жұмыстарына тереңнен тоқталсақ. Өздеріңізге белгілі, Тараз қаласында фосфор зауыты бар. Тара фосфор және құрамында фосфор бар өнімдер шығаратын химиялық зауыт болғандықтан сәйкесінше қалдықтар да шығады. Ғалымдар міне сол зиянды қалдықтардан да халыққа пайдалы заттар алу үшін тер төгуде. Химия саласына келетін болсақ, химия саласында енді белгілі бізде мынау Жамбыл облысында фосфорлық мекемелері көп болған. Солардың қалдықтары өте көп. Ол қалдықтар пайдаланбайды. Өз зияндығын келтіріп жатыр, мысалға суға, табиғатқа, адамдарға. Мысалға фосфогипс деген қалдық бар. Сол фосфогипстің өзі көлемі, жатқан көлемі 8-9 миллионнан астам. Соны енді қалай пайдалануға кеп болады екен. Сол жағынан біз жаңағы ғылыми зерттеу жұмыс жасап, сол фосфогипстан құрылыс материалдар жасауға әрекет жасап жатырмыз. Мұнайда күкірт қоспалары өте көп. Биорганикалық заттарды синтездеу және талдау зертханасында Батыс Қазақстандағы өңделіп жатқан мұнай өнімінен алынған күкірт құрамды заттарды синтездеп, одан ауыл шаруашылығына қажетті заттарды алуда. Жамбыл облысында Қазфосфат жауапкершілік шектеулі серіктестігінде күкірт қышқылын өңдейтін цех ашылған. Біз соны пайдалана отырып, сол цехтің қасынан осы күкірт өнімдерінен, мұнайдан бөлінген күкірт өнімдерінен қажетті отандық өнім өндіру, ауыл шаруашына қажетті отандық өнім өндіру мақсатыменен теңіз күкіртінен жаңағы синтездеп, акты күкіртті қайнатпа деп айталады. Осындай ертіндер жасап шығарып отырмыз. Кейін бұл жасалынған ертінділермен қой терісінің жүнін түсіріп арылтуға болады. Бұл бұрыннан келе жатқан әдіс екен. Бірақ ол заманда реактивтердің барлығын өзгелерден сатып алған. Қазіргі таңда зертхана ғалымдары біздің елдегі күкірт өнімдерін әртүрлі қоспаларға айналдырып, синтездеп түрлі өнімдерді алуға болатындығын дәлелдеген. Сондай-ақ күкірт резина бұйымдарын жасау үшін де қажетті химиялық элемент. Таразда айтып отырмын ғой, өте кенді жер деп. Жаңағы резина бұйымдарын жасайтын завод бар бізде. Осы заводта міндетті түрде жаңағы резинаны жасау үшін вулканизация процесінде күкірт қолданылады. Ол кісілер күкіртті Россиядан сатып алып келіп жатыр екен. Сондықтан мен өзіміздің қазақстандық күкіртті қосып көрдік. Өте тамаша шықты. Бұл ертіндінің ішінде фтор қалдықтары да болады. Ғалымдар сол фтор қалдықтарында қалдық есебінде ағызып жібермей, фтор каучук алуға тырысқан. Фтор каучук дегеніміз не? Фтор каучукты қайда қолданылады? Фтор каучук дегеніміз кәдімгі біздің кабельдерді, электроэнергияда кабельдерді алу үшін осындай қатты изоляциясы беріп, резиналық қоспалар қолданылады. Біз ойлаймыз, оны пластмасса екен деп. Бірақ та біздің Қазақстанда бұл шығарылмайды. Тек қана Россиядан немесе Қытай елдерінен алып тасымалданады. Біз енді өзімізде бар нәрсені неге жолға қойып, соның технологиясын жасамасқа деген ойменен осындай зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Күкірт өнімдерін үй құстарына азық ретінде де пайдаланса болады. Мәселен, тауықты күкірт құрамды заттарды қосып қоректендіргенде жұмыртқаның сапасы өте жоғары сортты болып шыққан. Одан кейін ондай жұмыртқаның адам денсаулығына зияны бар ма жоқтығын тексеру үшін ағуыз сарыуызға химиялық сараптама жасаған. Нәтижесі тамаша деп отыр Халипа Садиева. Күнделікті әрбіріміз жұмыртқаны пайдаланған соң оның қабығын тастай саламыз. Ал институт ғалымдары бұл қабықта адам ағзасына пайдалы биологиялық активті заттардың бар екенін тауып, содан құрамында сорбенттері бар, мынандай таблеткалар ойлап тапты. Бұл өнімдерді жаңағы біздер тек қана ғылым күйінде, тек ғылыми зерттеу күйінде қалдырып қана қоймай, болашақта қолданысқа береміз. Ал нана инженерлік зерттеу әдістер зертханасында Бұлғара өндірісінде бір ғасырдан астам қолданылып жүрген хром химиялық элементін зерттеуде. Мұның да қосылысын реттеп отырмаса, экологиялық тұрғыда өте зиян. Тіпті хроммен жұмыс істейтін адамдардың тыныс алу жолдары ісіп, жемсау дертіне шалдығуы мүмкін. Мұның барлығы хромның 3 және 6 валентті қосылыстарының спецификалық қасиеттеріне байланысты болып тұр. Бізде зертханада
алюминий және мыс қосылыстары және алюминий темір қосылыстары негізінде гетерополиядрлы кешенді қосылыстар алынған. Бұларды біз, мысалы, темір адам ағзасында гемоглобинің құрамында болады, ал мыс как микроэлемент ретінде қолданылады. Сондықтан да бұлардың құрым қосылыстарымен салыстырған кезде экологиялық жағынан бізге ешқандай зиян тигізбейді, екінші жағынан экономикалық жағынан да тиімді. Себебі құрымға қарағанда бұлардың арзандау бағасы бар. Тұңғиық ғылым әлемі. Мото сандық. Қытайда әлем саяхатшыларын қызықтыратын жобаның таныстырылымы өтті. Аспанасты елінде әуежайға өзінің жол сандығымен жетудің әдісін ойлап тапты. Скутер чемодан немесе мото сандық деп аталатын көлік құралы өз иесін 50 шақырым қашықтыққа дейін апара алады. Патенттелген қозғалыс құралы электромотормен және қуатты батареямен жабдықталған. Жол сандықтың жылдамдығы сағатына 20 шақырым қашықтықты бағындыра алады. Кәдімгі тоқпен қуатталады екен, ал салмағы 7 келі тартады. Ұшақты кез келген адам басқара алады. Неміс ғалымдары ұшқыштың миымен басқарылатын әуе көлігінің нұсқасын жасап шығарды. Brain Flight көлігін құрастыруына мамандарға Еуроодақ қаржылай көмектескен. Алып техника электродтарымен ұшқыштың басына орнатылған құрылғы арқылы басқарылмақ. Сынақ жұмыстарына 7 адам қатысыпты. Солардың бірі тіптен ұшақты тізгіндеуде тәжірибесі болмаған. Барлық қатысушылар техниканы ойлау арқылы көкке көтеріп, сәтті жерге қондыра алды. Ғалымдардың басты міндеті кез келген қарапайым азамат ұшақты басқаруына мүмкіндік жасайтын жүйені ойлап табу болып табылады. Ғалымдар пестицидтерді өрмекшінің уынан алуды ұсынды. Ұлыбританиялық ғалымдар кезекті рет өрмекші уының артықшылығына назар аударды. Жақында жасалған зерттеулерге сәйкес, австралиялық өрмекшінің уынан алынған пестицидтер өсімдіктерді зиянкестерден қорғайды. Сондай-ақ аралар үшін қауіпсіз саналады, ал ара өсімдіктерді тозаңдандырады. Ғалымдар көптеген елдерде аралардың саны химиялық пестицидтерді пайдаланудан азайып бара жатқанын еске салды. Ауыл шаруашылығында өрмекшінің уын пайдалану мүмкіндігі туралы бұдан бұрын да айтылған болатын. Өйткені оның қоршаған ортаға келтірер зияны аз және көп жағдайда омыртқалы жануарлар үшін қауіпсіз. Тамақ өнімдерін техникалық химиялық бақылау зертханасында ұлттық тағамның дерлік барлық түрі зерттеледі. Қымыз, құрт, ашымық, боза, бие және ешкі сүтінен жасалған табиғи өнімдер. Мұндағы мақсат тамақ өнімдерінің құрамын анықтап, өндіріс орындарына жіберу. Бұл біріншіден санитарлық гигиеналық талапқа сай, екіншіден шағын және орта бизнестің дамуына септігін тигізеді. Тамақ өндірісі саласы бойынша келетін болсақ, бұл жерде біз енді негізінде біздің ғалымдар осы нан өнімінді дамыту технологиясын жасауда. Бұның ерекшелігі неде? Мысалға, қазіргі өзі қолданып жатқан ұнның өзі дайындау кезінде ұнтақ ретінде шығарылған кезде дақылдардың ең пайдалы жоғарғы қабатын алып тастайды. А біз енді соны жаңаға толықтыру үшін біз жаңаға әр түрлі дақылдарды майдалатып, нано бөлшектер деңгейінде соны қосыла ретінде кәдімгі осы қолданып жүрген ұнға қосамыз. Осылайша соңынан пісірілген нанның қуатын күшейтіп қана қоймай, оның сақтау мерзімі ұлғаяды екен. Жалпы бұл зертханада тағамның жаңа түрлерін зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Ғалымдардың мұндағы мақсаты экологиялық таза табиғи шикізат көздерімен тағам өнімдерін шығару. Сонымен қатар ғалымдар жаңа технологиялардың көмегімен халық денсаулығын жақсартатын өнімдерді шығаруды көздеп отыр. Барлық қазақстандықтар білет, біз тамақ өндірісі технологиясын жетілдетудеміз. Сол арқылы жаман ұннан жақсысын жасаймыз. Бірақ қандай жолмен? Біз түрлі қосындыларды қосамыз. Олар адам денсаулығына зиян тигізеді. Егер статистикаға көз салсақ, бүгінгі таңда қоғамда түрлі аурулар пайда болды. Химиялық қажет емес заттарды енгізудің салалары болып отыр. Ең қауіптісі бұл балалар тағамы. Осы фактілерді ескере отырып, қазір зертханада жаңа дәуір тағамдар жасалып жатыр. Олар табиғи заттармен жасалынады. Ешбір қосындысыз сүттер пайдаланылады. Қандай бағытта жұмыс істейміз? Зертхана соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталған ғылыми жұмыстармен жас ғалымдар, магистранттар жол
қабылданады. Сондай жас қауымның бірі Лилия Алашпаева. Ғылым жолындағы ізденістердің бастағанына көп болмаса да, Пифиторум деген жаңа өнім алған өнімнің басты ерекшелігі, оның құрамында жүгері ешкі сүті қолданылған. Өздеріңізге белгілі, ешкі сүті ежелден бағалы өнім болып, ана сүтін алмастырып келген. Сиыр сүтіне қарағанда оның құрамында кобальттың мөлшері 6 есеге дейін жоғары екен. Ешкі сүтінің құрамындағы май көпіршіктерінің ұсақ болуы сиыр сүтіне қарағанда балаларға оңай сіңімді болып келеді. Ал енді бұл ешкі сүтін тағы қосымша байыту үшін құрамына жүгері қосылды. Жүгерінің құрамы да балалар организмі үшін өте бағалы. Құрамында түрлі витаминдер бар, минералды элементтер кездеседі. Және де оны ашту барысында бифидобактерия мен түрлі сүтқышқылды өнімдер қолданылды. Бұл өнім осымен аяқталып қалған жоқ. Қазіргі кезде зертханалық жағдайларда осы сүт қышқылды өнімдердің түрлі комбинациялары алынып, ұйытқылары алынып жатыр. Осы тапқан өнімімен өткен жылы 10 желтоқсанда Шымкентте өткен Атамекен стартап байқауына қатысып, бірінші орынды иеленген. Қазіргі таңда жас ғалым өнімді жетілдіру үшін зерттеу жұмыстарын жалғастыруда. Нано инженерлік зертханасында бие сүтінен жасалған балалар тағамы да зерттелуде. Біз нано инженерлік зерттеу зертханасында балаларға арналған тағам дайындадық. Негізі бұндай тамақ бар, бірақ сиыр сүтінен жасалған. Біз болса сиыр сүтін бие сүтіне алмастырып жасап атырмыз. Ендігі әңгімеміз ауруға ем, сауға қуат беретін ұлттық сусынымыз қымыз туралы өрбімек. Қымыздың денсаулыққа тигізер пайдасын айтып тауысу мүмкін емес. Оның құрамында С дәрумені мол, сиыр сүтімен салыстырғанда 10 есе көп. Адам ағзасын әлсіретін созылмалы ауруларға қарсы күресетін артықшылығында айта кеткен жөн. Отандық ғалымдар ұлттық сусынымыздың осындай қасиеттерін ескере отырып, сақталу мерзімін ұзарту мәселесін қолға алыпты. Бұл енді қымыз қазақтың ұлттық сусыны, ұлттық тағамы. Жалпы енді соңғы бір жылдың ішінде біз осы қымыз мәселесіне байланысты, қымызды шығару, қымызды сақтау технологиясына байланысты екі үлкен жиын өткіздік. Жалпы біздің республикамызда ондай қымыз мәселелеріне байланысты жиындар өтпеген. Біріншісі бұл аймақтық семинар ретінде өтті, екіншісі ол халықаралық форум ретінде. Әрине біз қойған мәселелер бірдеңе шешіліп тастады деп айтпаймын, бірақ сол екі форум арқылы біз жұртшылықтың назарын осы мәселеге аудара білдік. Біз зерделей келе технология операциялы мына мәселеге көңіл аудардық. Мысалы, биенің сүтін сауып алғаннан кейін оның температурасы әрине жоғары, бұл белгілі. Сондықтан біз оны бөлме температурасына дейін салқындаттық. Одан кейін ашып болған қымызды біз тағы да бөлме температурасына салқындаттық. Міне осы екі технология операцияны ендіру арқылы ешқандай консервант қолданбай біз қымыздың сақтау мерзімін екі айға дейін создық. Жаңа айтылған әдіске инновациялық патент алынды. Ғалымның айтуынша, жалпы қымызды төртке бөліп қарастыруға болады. Әлсіз, орташа, күшті және асау қымыз. Олар зерттеу объекті ретінде әлсіз қымызды алыпты, соны екі ай сақтау барысында күшті қымыздың көрсеткішіне жеткізген. Ғалымдардың алған әдісін Тараз қаласының аумағында орналасқан заң жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өндіріске енгізген. Бұл осы өңірдегі қымыз өндіретін ең ірі өндіріс орны болып саналады. Тәулігіне 200-ден астам биені сауып, одан кейін қымыз жасауға кіріседі. 60 литрлік көбеге қымызды құйып, арнайы құрылғының көмегімен минутына 70-75 соққы жасайды. Ғалымдармен біз жұмыс істеп жатқан уақытта бұның біз сақталу тәсілін 60 тәулік создық. Бұрынғы кездегі Совет үкіметінің ең бірінші осы қазақ елі бөлінген уақытта бұның стандартының бәрі 72 сағат болған. Қазір 78 сағат болу дегеннің өзі, сіз мына жерден бір күнде қымыз жасайсыз, екінші күні магазинге апарсаңыз, үшінші күні қайтарып жібереді. Бұның сұрау годнесі бітті деп. Сол үшін біз бұның жаңағы сақталу тәсілін 60 тәулікке ұзарттық. Жалпы инженерлік бейім зертханасында жасалған ғылыми жұмыстардың негізінде 15 патент алынды. Оның 9 патенті геотехникалық саласында. Жалпы бұл зертхананы ашудағы тағы бір мақсат ғылыми жұмысқа жас ғалымдарды, яғни студенттер мен магистранттарды тарту болып табылады. Жылда бізде осы зертханада 10-12 магистранттар диссертациясын қорғайды. Осы лаборатория жұмысын жасап, сол диссертацияға еніп, соны жаңағы қорғап маман болып шығады. Ол қандай мамандықтар? Ол жаңағы химия мамандығы, құрылыс мамандығы, геотехникалық мамандығы бойынша. Магистранттармен бірге бір жерде тағы студенттер де жұмыс істейді. Жылда бір 20 шақты студент ғылыми жұмыспен айналысады. Олар өз жұмыстарын жаңағы әртүрлі конкурстарға, әртүрлі жаңағы
не конференцияларға баяндап, осы істеген жұмыстарын көрсете біледі. Бүгін назарларыңызға институт ғалымдарының ашқан ғылыми жаңалықтарының 1/10 бөлігін ғана ұсындық. Бағдарламамыздың келесі санында тағы да бір қатар мәселелерді қамтитын боламыз. Соның қатарында гидравлика зертханасы бар. Бүгінге осы, келесі аптада көріскенше, күн жақсы.